Алейкум достар, сіздермен бірге мен Норари. Бүгін біз арнада шықпаған Free Fire ойнайтын боламыз. Я, достар, Free Fire мен арнаға ойнап мүлдем салмағам. Мен өзім Free Fire ойнаймын. Бірінші мен тренировка ойнап көретін боламын. Ойнап көрейік. Ой, достар, қатты. Достар, мен қатты ойнай алмаймын Free Fire. Вообще ойнай алмаймын. Достар, мен қатты атқасын деп істей алмадым. Кем ойлап кеткесін ғой. Адам бәрі жабылып кетеді. Содан кейін өліп қаласың. Енді мен біреулердің адамдар бәрі жабылып кетеді біреуді атады. Так, адамдар қайда? Достар, өліп қалдым. Ой, ауаны өлтірді. Басып кетті. Ой, келмей қойсай. Өлтіріп тастадым. Ой, кім атып отыр? Черт, мынау ма? Қайтадан келді ғой мынау маған артынан. Черт екен, арттан келді. Зажимать етесің ғой. А, хочу жақсы. Кім? Артынан кеп па, ой. Итің жақсы. Кім ол? Сен ба? Мынау маған кеп келмеді. Қайда? Маған не алып алған ба? Ана. Зажимать кеттіңді ше арттан. Арттан келетін не ол? Бауырым ояққа бармай қой. Бірінші орында қата берме. Өлтіріп тастады біреу. Ой! Қалай өлмейді анау? Неге өлмейді? Ротацияны істеу керек еді. Артта атады. Ой, ой, бұл арттан кетті. Бұл алдағы уақыттарда тренировка алмай. Ой, ой, ё-моё! Классно, жабысты железо. Кім ол? Арттан ататын ше? Өзімді арттан ататын ма? Бауырым, қолын өлтірмей қой. Жақыннан атты. Жақыннан бастан тастады. Ой, сен қойып үлгере алдым, достар. Зажимать етеміз. Канал келатса, зажимать етеміз. Пунктта. Ой. Мәні. Е, бердім ғой бастан. Біреу артынан дровашпен келіп, анау ма? Бауырым кеттің ғой сен, қыз екенсің ғой. Е, мынау Вуконг алған ғой. Ә, Вуконгтың ішін қосып алған ба? Не, Алоктың ішін қосып алған. Ой, басынан 57, не, басынан берген. Дровашпен де тақпақ. Тек МП-мен, дегімен ғана ойнап отырмын ғой мен почти. Тек МП-мен. Ой. Дроваш деген ғой, это. Арттан келіп жатыр. Қашып кетеміз, қашып кетеміз. Дровашты зажимать етсеміз. Ой, ема, болмайды. Ой, килл ұрлау, ей. Килл ұрлап жатыр, достар. Достар, мен видео түсіріп жатсам, өзімен өзі видео бітіп қалып жатыр. Сол неге екенін түсінбей жатырмын. Атып отыр, атып отыр. МП-мен. Ой. Өледі анау. Ой. Ма, достар. Ана жаны үмітті қалған бір-ақ атсам өлетін. Басына кетіп қалды ғой. Өлтіріп тастапты ғой ананы. Кім өлтірді? Дегенмен жақын атып. Тек алыстан ату керек қой. Кім ой? Арттан келмесін. Ой, ё-моё. Бауырым, сенде дровашка, менде дровашка. Ебать, зажимать етіп отыр. Еще арттан керек. Айбы. Мына қасы келіп кетейін да. Кете берейін. Тихо кете берейін да. О, мә. Атысып жатыр құрсын ана атам. Мә, арттан ата бермеймін не үшін? Арттан ата бермеймін. Кім мынау? Ястребпен жүр ғой? Мен ананы атып жатырмын ғой, сен жақтан атып кетші. Адам не динамит жоқ, динамит ой, бұл құрсын. Не чит жазбаған ба? Софт па не бар? Мынада не чит жазбаған ба? Қалай қойып құрсын? Бауырым кім? Орал. Арттан кім вектормен жайшымды? Өлтіріп үлгергенсің ғой. Онан көрдім одан. Кім зажимать етіп жүрсің? Маған зажим керек болса соға. Кімге зажим керек? Бауырым саған. Шығып алақ. О, көрдім. Бергеле. Мә зажим. Саған да зажим керек па? Мә зажим. Мә керек па зажим? Мә. Зажим керек па? Кімге керек? Ой. Просто Вуконг болып қалды ана Вуконгтың күшін қойып қойған. О, мынау бастайды бірінші мынау шығады. Тоқсан зажим. Кім бар? Ой, ой, дровосна атып үлгермей қалған. Қойып аламыз. Гараж кетті. Дровос күтіп аламыз. Растет атырмын. Зажим керек па, бауырым? Зажим керек. Кім артына не істеген дровошпен? Ой, бұл достар, мен сіздерге бір баг көрсем. Баг көрсем. Бұл багты көрсеңіз білуіңіз мүмкін. Иісі айналып тұрады, достар, ол баг білесіздер ме? Достар, короче, осымен видео аяқталды. Енді достар, енді Free Fire'дан да видео шығарам. Қаласаңыздар. O despertar da música te guiará até a vitória. Давай, достар.